Наурыз айына арналған жұлдыз жорамал. Ханымдар, тоқты белгісіндегі әйелдер қауымы үшін көктемнің алғашқы айы, әсіресе 8 наурыз әйелдер күніне байланысты өзіне көбірек көңіл бөлуге, сауықтыруға өте қолайлы уақыт. Шипажайға барып демалсаңыз да артық етпейді. Наурыз айының 3-ші онкүндігінде тек сырт келбетке ғана емес, сондай-ақ денсаулыққа назар аударғаныңыз абзал. Ал жалпы айдың ең басты тақырыбы махаббат және бала-шаға болмақ. Балаларыңыздың жағдайы сізге толыққанды демалуға мүмкіндік береді. Торпақ. Наурыз айында торпақ белгісіндегі әйел қауымында үйдегі интерьерді ауыстырып, жаңа заттар сатып алуға ниет туындауы мүмкін. Кешкі уақыттың басым бөлігін махаббатқа арнаған жөн. Ондай атмосфера олардың табиғатына жақын. Өйткені негізінде торпақ белгісіндегі әйелдер әдемі және романтикалық қарым-қатынасты жақсы көреді. Олар үшін наурыз айы жоспар құрып, болашаққа ұмтылатын уақыт. Оларды қолдап, түсіністік танытқан достарының орындары ерекше болмақ. Егіздер. Жылдың 1-ші көктем айы егіздерге көптеген қызықты қарым-қатынас пен эмоционалдық байланыстар әкеледі. Туыстарымен, таныстармен жақсы кездесу немесе саяхат күтіп тұр. Сондай-ақ мансап пен кәсіби өсу мәселелері де өзекті болады. Алайда табысқа өз күшіңізбен жетуге тура келеді. Соған орай жемісі де жағымды болмақ. Бұл белгінің әйелдер үшін ең бастысы өзінің табиғи ауыспалы мінезін жеңе білу. Шаян. Наурыз шаян белгісіндегі әйелдерге қосымша табыс немесе ақшалай сыйлық әкелуі мүмкін. Сондай-ақ бұл кезең өз ықпалының аясын кеңейтуге, қосымша білім алуға, шетелге саяхатқа немесе іс-сапарға шығуға өте қолайлы уақыт. 3-ші онкүндікте осы белгідегі ханымдарға шынайы құндылықтары отбасы мен балалар болғанына қарамастан кәсіби мәселелерді шешуге тура келеді. Арыстан. Арыстан белгісіндегі ханымдарға наурыз айы бойы жақын адамдары көп көңіл бөліп қамқорлық көрсетеді. Бірақ шектен тыс эмоциялар да болуы мүмкін. Сондай-ақ мүлікке, мұраға, салыққа, сақтандыруға байланысты қаржылық мәселелер туындауы мүмкін. Бір қызығы, жұлдыздар осы наурыз айында Арыстан белгісіндегі әйелдердің тартымдылығы артады деп көрсетеді. Бикеш. Наурыз айында бикеш белгісіндегі әйелдерде тыныштықта уақыт өткізуге, күйбең тіршіліктен аулақ болуға, жанға жақын нәрсемен айналысуға құштарлығы басым болады. Бұл тек жеке мәселелерге ғана емес, іскерлік мәселелерге де қатысты болуы мүмкін. Айдың 3-ші онкүндігі қаржылық мәселелерді әкелуі мүмкін. Дегенмен бұл белгінің әйелдері өздерінің табиғи парасаттылығы менен интеллектуалдылығы арқылы айтылған мәселені оңай шешеді. Таразы. Осы кезеңде құрбыларыңызға көмек қажет болуы мүмкін, немесе керісінше олар сізге көмекке келеді. Болашақта жақын дос болатын адаммен кездесу болуы мүмкін. Наурыз айында таразы белгісіндегі әйелдер өз денсаулығы менен отбасы мүшелерінің денсаулығына назар аудару тиіс. Сонымен қатар әріптестерімен қарым-қатынасы жақсарту, кәсіпқойлар арасында беделге ие болу және көптеген ағымдағы істер де болады. Саршаян. Наурыз айында саршаян белгісіндегі әйелдердің бос уақыты құрбы-құрдастарымен көптен күткен және қызықты кездесулерге арналмақ. Тілектердің орындалуы толық көлемде болмаса да, махаббат, балалар, романтикалық оқиғалар сияқты осы кезеңнің тағы бір жағымды бонусы болады. Ал 3-ші онкүндікте көптеген қосымша міндеттер пайда болады. Бірақ еш қиындық туғыза қоймас. Себебі олардың күш-жігері барлық ағымдағы істерді атқаруға мүмкіндік береді. Мерген. Наурыз айында мерген белгісіндегі әйелдер алыстан келген қонақтарды, туыстарын немесе беделді адамдарды күтетін болады. Ал олар үй иесінің әлеуметтік мәртебесіне әсер етуі мүмкін. Жалпы осы кезеңде үйге, отбасына, балаларға, ата-аналарға қатысты мәселелер өзекті болады. Сондай-ақ жылжымайтын мүлікке байланысты мәселелер болуы мүмкін. Бұрын құрылған жоспарларды іске асыру мүмкіндігі туындайды. Өйткені бұл белгінің ханымдары әрдайым не қалайтындарын алдын ала біліп отырады. Тау ешкі.
Өзгерістер наурыз айындағы тауешкі белгісіндегі әйелдер үшін басты тренд. Ол оларға көп қарым-қатынас, байланыстар, сапарлар әкелуі мүмкін. Сонымен қоса кейінге қалдыруға болмайтын, дереу шешуді талап ететін мәселелер туындайды. Мүмкін мұндай белсенділіктің нәтижесінде шетелдік серіктестермен, таныстармен, басқа мәдениет өкілімен немесе өте ықпалды адаммен жағымды бір кеш болмақ. Ол кездесудің болашақта жағымды салдары болады. Су құйғыш. Наурыз айындағы іскерлік әріптестерімен, жақын құрбысымен кездесулер көптеген өзгерістер әкелуі мүмкін. Бірінші кезекте қандай да бір істерді, міндеттерді іске асыру үшін олардың көмегі тиеді. Осы кезеңде сіз үшін материалдық мүдделер, табыстың жаңа құралдары алға шығып, ірі заттарды сатып алуыңыз мүмкін. Балықтар. Наурыз айында балықтар белгісіндегі әйелдерді денсаулыққа байланысты мәселелер мен күнделікті ағымдағы істер күтуде. Бірінші орынға сыртқы келбеті, физикалық жағдайы осы белгінің тікелей өкіліне қатысты мәселелер шығады. Дегенмен, жұлдыздар осы кезеңде романтикалық кеш, махаббат хикаясы немесе серіктеспен қарым-қатынасқа қатысты мәселелерді көрсетеді.